Сәлеметсіздер ма? Ассаламу алейкум. Здравствуйте. Э, Баршаңызға ассаламу алейкум. Сәлеметсіздер ме? Прическа мықты, да? Ой, ой. Ух ты! 600 с чем-то человек, тит. Всех рад видеть. На вопрос отвечать не буду, сразу скажу. Эфир будет на русском. Эфир будет на русском, окей? О чем я буду говорить во время этого эфира? О умре расскажу кое-что. Про умру расскажу кое-что. Потом про гнев расскажу. Последний пост был. И про то, как не скучать. Жалықпау. Бывает такой, человек начинает скучать. И как сохранить интерес. Эфир будет небольшой, короткий. Эфир, конечно, сохраню, Аллареса. Давайте так. Эфир будет короткий. Я давно не выходил на эфир. По-моему, уже почти 2 месяца. Может, даже больше. Я не помню. Вот. Объясняться сильно не буду, почему не выходил. Потому что, коротко скажу, был в себе. Вот. Поэтому на связь особо не хотелось выходить. Вот. Принимал только консультации. Кстати, насчет консультации, я такой анонс сделаю. Консультации уже открылись, запись на консультации, но консультации будет уже меньше. Это одно. И второе, цена на консультации, она поменялась. Консультация бағасы өзгерді. Окей? Кстати, я сегодня буду экспериментировать, я постараюсь эфир сделать. Я об этом думал, но... Ну ладно, давайте так. Я постараюсь эфир сделать и на казахском, и на русском одновременно, окей? Посмотрим, что из этого выйдет. Вам понравится это или нет, посмотрим. Эфирді қазақша да орысша да жүргізіп отырсам араластырып. Бәлкім солай адамдарға пайдалырақ болар. Көрейік. Бұл бірінші рет сөйтіп жасайын деп тұрмын. Аралас эфир болады. И на русском, и на казахском, окей? Так, не туралы айтып, консультация. Консультациялардың бағасы өзгерді и консультацияның саны азайды. Почему цена поменялась и почему количество консультаций меньше стало? Потому что Алла-Жаса начнется курс, офлайн курс для тех, кто хочет заниматься коучингом. И этот курс будет для алматинцев. Он будет длиться 40 дней. Будет проходить в утреннее время между 10 и часу. Таңғы уақыттарда сағат 10-нан 3-ке шейін, 10-нан 1-ге шейін уақыттарда болады. Алматылықтарға офлайн болады. Вот. И сол себепті мен консультацияларға көп енді қабылдай алмаймын адамдарды. Вот. Енді консультация жазылам дегендерге телефон бар, в принципе, неде страницада жазсаңыздар болады. А для тех, кто насчет курса, курс туралы ақпаратты тоже сол номерге жазсаңыздар табасыздар. Алла-Жаса. И насчет курса много людей заявка тастады, көп адам заявка тастады. Бірақ олардың барын қарастыруға уақыт жетпей жатыр. Потому что я все делаю вручную, өзім жасап жатырмын, өзім отборды өзім жасап жатырмын. И әр адаммен жеке өзім сөйлесем.
Сол себепті үлгермей жатырмын. Жарай ма? Сондықтан уақыт беріңіздер. Алла жазса курсқа байланысты записьті отборды барын жасаймыз. Енді так, номерді... Давайте так, мен номерді сторисқа шығарам. Хорошо? Номерді сторисқа шығарам осы эфирдан кейін. И телеграм-каналда тоже бөлсем. Так, енді мен комментарийларды өшірейін. Жарай ма? Так, я, кажется, забыл уже, как Инстаграм пользоваться. Вот, выключить комментарий. Өшірдім. Так, бірінші умраға байланысты нәрсе айтайын. Аллаға шүкір, умраға бардық, жолдасымыз екеуміз. 3 күн Мединада болдық, и 6 күндей примерно Меккеде болдық. Я с супругой был на умре, 3 дня в Мекке, примерно 6 дней в Медине, 3 дня в Медине, 6 дней в Мекке. Теперь, мынандай нәрсе айту керек. Қысқаша айтамын, окей? Это предупреждение, это как инструкция секілді ойлаңыздар умраға. Өйткені өзім сол умрада определенный қателіктер жасадым, сондай қателіктер сіздерде болмасын деген мақсатпен айтамын бұл мәселені, жарай ма? Что вы не ошибались на умре, как я ошибся в некоторых местах. Первое. Начнем с Медины, ладно? В Медину вообще, былай айтайын, вот говорят же, Париж это там город любви и все такое, да? По идее, это полная чушь. Оказывается, настоящий город любви это Медина. Махаббат шахары, Махаббат қаласы ол Медина. Неге десеңіздер, оказывается, былай екен, Мединаға барасыздар. Мединадан әжелеріңіз өте жақсы сезіне бастайсыздар. Вот здесь вот в груди у вас будет очень приятно. У Медины есть определенная атмосфера. Когда вы туда вступаете, в Медине очень много людей. Адам көп келеді да, жан-жақтан келеді неше түрлі адамдар Мединаға. И кипиш, постоянно кипиш. Эти делают молитвы, это что-то делают, это, постоянно. И саудада жүріп жатады, неше түрлі нәрсе. Вот Медина это прям такой, и Мекка, и Медина это полный хаос. Не то, что хаос. Нет, не хаос, имеется в виду скопление большого количества людей со всего света. Бүкіл дүние жүзінен адамдар келеді да. И сол себепті ығы-жығы постоянно келеді, кетеді, неше түрлі адамдар, анда, мында, неше түрлі нәсілдер, қаралар бар, сарылар бар, андай, көбісі қарайын, неше түрлі адамдар бар, да. И вот что интересно, в Медине то, что вокруг вас происходит, жан-жағыңызда болған нәрселер, не влияет на ваш внутренний мир. Ішкі дүниеңізге әсер етпейді. Обычно же бывает, адамдар көп, анау, неше түрлі уақытта былай іштей әсер етеді ғой. Шумно, слишком шумно болып кетеді, слишком анау болып кетеді, мынау болып кетеді, тым не болып кетеді, адамға қатты әсер етеді. Мединада, даже если людей очень много, адам көп болғанына қарамастан, ішкі дүниеңіз постоянно спокойный. Қызық сезім, мен өміріне бір шет сезім, ондай сезімді. Чтобы, мен өзім интровертпін, я интроверт, я люблю один быть, я не люблю шум людей, скопление людей, ұнатпаймын. Торговый центрға барсам, мен басым ұрып кетеді, потому что я начинаю все анализировать. Анау былай дейміз, менің анализға кетіп қой, басым шашылып кетеді. И Медина это большой торговый центр секілді, постоянно кипиш, былай да. Но, что интересно, мына жерге әсер етпейді, қызық. Ішкі дүниеңіз тұнып тұрады, андай тып-тыныш болып тұрады, мына жеріңіз тып-тыныш болып тұрады. И өте жақсы сезім болады. Очень такое приятное ощущение болады. Қызық. Потом я об этом сказал деду. Я сказал, Медина делает человека счастливым. Медина адам бақытты қылады екен, дедім, да? Гид маған қызық айтты. Кстати, біз Атлас туризммен бардық. Білетін шығарсыздар, осыдан бір жарты жыл бұрын, по-моему, полгода назад, я у себя на телеграм-канале сделал опрос, какое турагентство лучше выбрать на умру. И 80% людей, большинство людей, көбісі адамдардың көбісі Атлас туризм деді. Вот. Ол уақытта бірақ мен умраға бара алмай қалдым. В то время не поехал в умру, но в общем солай болды. Но позже, Аллаху шүкір, в этот раз мы поехали через Атлас туризм. Очень сильно благодарен руководству Атлас туризма. Это одно, и второе, нашему гиду. Там был парень, Айдос его зовут.
Очень сильно помог мне, да, шынымен машаллах жігіт. Вот. И, в общем, я говорю гиду. Айдосқа айтып отырмын да. Айдос говорит, вы не первый, кто это говорит. Бірінші адам емес сөйтіп айтқан дейді да. Мединаның сондай бір атмосферасы туралы дейді да. Оказывается, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в свое время, когда люди ему сказали: я Расулаллах, нам тяжело жить в Медине, там определенные проблемы есть. Мединаның проблема көп деп кезінде шағымданған екен. Сол кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам дұға еткен екен: Аллахым, осы жерді тыныш, андай безопасный, қалай айтады, қауіпсіз сондай бір жер жасашы деп Аллахтан сұраған екен. То есть эмин дейді ғой, Аллахым, сделай это место безопасным, деп, мирным и безопасным, спокойным, деп. И с тех пор, оказывается, Медина вот такую атмосферу имеет. То есть Мединада сондай бір атмосфера бар екен, сол уақыттан бері. Медина ауасы сондай, тып-тыныш. Адам көп, у-шу, неше түрлі болады, бірақ сіз барған уақытта мына жеріңіз тып-тынық болады. Бұл бір нәрсе. Екіншісі, мына жер тынышталғандықтан, уайым, қайғы, барлық нәрсе тынышталғандықтан, екінші эффект бар. Мединада любовь супругов быстро возрастает. Вот я это, конечно, открыто говорю, Аллах сақтасын, көз тиюі мүмкін, но я это говорю с той целью. Есть пары, которые не могут возобновить любовь между собой. Есть супруги, которые вот-вот хотят развестись, там, я не знаю, друг друга уже давно не любят, друг другу тепло не ощущают, не испытывают. Уже бұрыннан бері ажырасқысы келіп жүрген жұптар болады ғой, соларға айтып жатырмын бұл мәселені. Әрине көз тию мүмкін мен айтқан нәрсем, но Алла сақтасын, бірақ айтқым келетін нәрсе мынау: ажырасқысы келетін немесе жұбайлардың ортасында жылылық таба алмайтын адамдар болады ғой. Мысалы, білмеймін, 10 жыл өтіп кетті, 15 жыл өтіп кетті, бірге тұрғалы бір-біріне шаршадық, анау мынау деген секілді. Вот сондай адамдарға Мединаға барыңдар деп айтар едім. Едьте в Медину. Если действительно у вас идет проблема любви между супругами, едьте в Медину. Поверьте мне, едьте в Медину. Не знаю, поедете на Умру, дальше в Мекку или нет, это ваше дело, но в Медину обязательно съездите. И Мединада барғаннан кейін бір аптадай тұрыңыздар, бір апта сол жерде тұрыңыздар, прям живите в Медине неделю, окей? Будет хорошо, если 2 даже поживете, я не знаю. Мы пожили всего лишь 3 дня, но эффект был колоссальный, я вам сразу скажу. Любовь между супругами, она еще крепче становится, и она глубже становится. Вот реально глубже становится. Өте тереңдейді. Жұбайлардың ортасындағы махаббат тереңдейді, кәдімгідей тереңдейді. Мединаның сондай эффектісі бар. Мединаның сондай эффектісі бар. Если хотите спасти семью, если хотите предотвратить развод, желательно едьте в Медину. Это мой вам совет. Окей? Кто-то может сказать, ну это, наверное, не у всех так, анау-мынау скептиктер болады, конечно, енді сенбейтіндер. Ол барлығы олай емес, біздікі так болмайтын нәрсе, бәрі ажырасамыз дейтіндер. Әртүрлі болады. Енді Аллаху алем, өздеріңіз білесіздер. Но имейте в виду, у Медины вот такая вот атмосфера есть, она залечивает раны. Медина залечивает раны. Мединаның сондай атмосферасы бар, адамның жаралары, рухани жаралар сол жерде тазаланады, и сол жерде бітеді. Жазылады да. Окей? Имейте в виду, у Медины такая атмосфера есть. Вот это первое, что я хотел сказать. Второе. Теперь касательно Мекки. Ну, что и как надо делать насчет умры, это вам гиды объяснят, адамдар өздері түсіндіреді, сол жерде гидтар түсіндіреді, көрсетеді. В общем, турагентстволарыңыз қайсысын таңдасаңыздар да, өздеріңіз білесіздер. Сол жерде өзі түсіндіреді. Но умраға байланысты, Меккеге байланысты мына нәрсе. Меккеде постоянно адамдар, Мединаға қарағанда более ығыжығы, адам көп, неше адамдар келеді, анау мынау, неше адамдар көресіздер. Разные люди есть в Мекке. И вот здесь вот, когда вы идете к Каабе, Каабаға келе жатқан уақытта, вам все будут говорить, практически будут говорить, загадай желание деп. Бір дұғаңды тіле, обязательно Каабаға барған дұға тіле деп сөйтіп тұрады да. То есть загадай желание. Это обманывает человека. Я вам сразу скажу, это обманывает человека. К Каабе не подходите, если хотите загадать желание. Нет, к Каабе с этой целью не подходит. Объясню почему. Мы там одну проповедь прослушали, и мне она очень сильно понравилась. Я часть этой проповеди вам перескажу.
Вот смотрите, представьте, вы зашли к какому-то начальнику, к какому-то президенту. Бір бастықтың несіне кірдіңіздер. Я офисына, кабинетіне кірдіңіздер. У вас есть свои желания, өз қалаушылықтарыңыз бар. Сіздер бастыққа сразу қалаушылықтарыңызды айтасыздар ма? То есть, что вы сделаете? Вы сразу начнете рассказывать свои желания, да, перед начальством. Жоқ, олай істемейсіздер. Сіздер барша амандасасыздар. С первой поздоровайтесь. Бір. Екіншісі, вы слушаете начальство. Бастықты тыңдайсыздар. Сіздерге бір тапсырма бергісі келіп тұр ол. Дұрыс па? Ол просто так сізді алып келген жоқ қой алдына. Дұрыс па? Умра состоится в вашей жизни только тогда, когда Аллах Тағала позволит вам прийти туда. Умра Алланың шақыруымен ғана болатын нәрсе болды. Алла Тағала жазбаса, келе алмайсыздар умраға. Келдіңіздер ме, значит Алланың алдына келдіңіздер. Бастықтың алдына келдіңіздер. Жаратушы иеңіздің алдыңызда келдіңіздер. Окей? Поэтому сондықтан сразу ойбай Аллахым анан бер, жоқ, болмайды. Окей? Вы не пришли к волшебнику. Бір сиқыршының алдына келген жоқсыздар. Алланың алдына келдіңіздер. Алланың қонағысыздар. Окей? Поэтому не істейсіздер? Алла Тағаланы тыңдаңыздар бірінші. Что Аллах Тағала вам сказал? Какие он поручения вам хочет дать? Во-первых, смотрите, почему я говорю поручения? Дело в том, что самое любимое для Аллаха это наш пророк, саллаллаху алейхи вассалам. Окей? Ең сүйікті құлы пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Қағбаны сүйді ма? Сүйді, жақсы көрді. Постоянно Қағбаның несінің жанында жүрді. И Қағба сондай бір киелі жер. Это очень святое место. Это место, где до нас тысячи пророков делали таваф. Таваф имеется в виду как бы, обходить Каабу. Окей? Как паломники делают. И ангелы то же самое делают. Есть еще выше, до 7-го неба, 7-ші қабатқа шейін періштелерді Қағбаны бүйтіп айналады. Екінші Қағба бар, білесіздер, да? Періштелердің Қағбасы да болады. Есть вторая Кааба, которая предназначена для ангелов. И она прям над вот этой Каабой. И поэтому это место очень святое такое, чистое место. И вы пришли, не просто место. Туда шайтаны не входят. Туда, кстати, когда подходите к Каабе, негативные мысли отлетают. Вы подошли. И осы кезде Алланы тыңдау керек. Надо послушать своего Всевышнего. И что вам Аллах Тағала скажет? Аллах Тағала, конечно же, вам скажет, следуй за пророком. Как он говорил это и в Коране, как и говорил в хадисах. Алла Тағала не дейді, менің сүйікті пайғамбарым, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның артынан ер деп айтады. А что пророк саллаллаху алейхи вассалам хотел? Вот теперь вопрос. Что пророк саллаллаху алейхи вассалам хотел? Ведь Аллах Тағала говорит, если вы меня любите, любите пророка, дейді. Это условие. Бұл шарт, Алланы сүюдің шарты, бірінші шарты, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сүю. Если вы любите пророка саллаллаху алейхи вассалама, вы должны понимать прекрасно, что хочет пророк саллаллаху алейхи вассалам. Пророк саллаллаху алейхи вассалам хочет, чтобы его умма попала в рай. То есть это его умма, имеется в виду, вы тоже в этой умме. Окей? То есть пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның ең үлкен қалауы не? Үмметінің жұмаққа кіруі. Дұрыс па? Сондықтан в виде поручения надо спросить: Аллахым, укажи мне, что я должен сделать полезного для уммы пророка саллаллаху алейхи вассалам. Окей? Қағбаның алдына барып алғанда былай сұрайсыздар: Аллахым, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның, сенің сүйікті құлыңның үмметі үшін ең пайдалы не істеуім керекпін, соны маған жүрегіме орнатшы деп солай сұрайсыздар. Понимаете? То есть вы так просите поручение. Іс, борыш не керек мойныңызға алатын бір қызметті сол жерде сұрайсыздар. Қағбаға барғанда соны сұрайсыздар, а не то, что вы хотите, что вы желаете, окей? То есть не надо там, я хочу то, не знаю, там, хочу, чтобы родственники выздоровели, чтобы то было, чтобы это было, машина была, дом был, я не знаю, там, у меня какой-то прорыв был, чтобы я там больше зарабатывал, там, мечети строил. Нет, это не то. Что ты скажешь? Үммет үшін не істеуім керек, соны сұрау керек. То, что вы хотите там для уммы построить мечети, школы, это хорошо, конечно, но это вы так думаете. Окей? Вы так думаете. Үммет үшін мен мектеп салуым керек, мешіт салуым керек. Бұл жақсы нәрсе. Бірақ сіз ғана ойлайсыздар. Аллах не дейді екен? Может быть, Аллах Тағала басқа бір нәрсе салғаныңызды, басқа нәрсе жасағаныңызды қалайды. Оны білмейсіздер ғой. Поэтому надо там просить: Аллахым, внуши мне, ішіме салшы, илхам етші, ішіме салшы, не істеуім керек үммет үшін. Соны сұраңыздар. Окей? Это очень важно. Шынымен де ықыласпен сұрасаңыздар, Аллах Тағала сөзге сізге салады. Вот сейчас есть же слово, вот это вот модное слово «моя миссия».
реально хотите миссию найти, стойте перед Каабой и спросите: Аллахым, в чем моя миссия, что я должен для умны сделать? Вот менің миссиям қандай десеңіздер, үммет үшін не істеуім керекпін деп сұраңыздар. Сол кезде Аллах тағала сіздерге салады иншаллах. Не переживайте. Это Аллахқа қалған нәрсе. Аллах тағала өзі біледі. Аллах тағала сіздің жүректеріңізді былай да ойнатады, көңілдеріңізді былай да аша салады. Сондықтан Аллах тағала сол жерде не істейді? Сізге салады. Насчет этого не переживайте. Каждый сам поймет, вы же түсінесіздер, барған жерде түсінесіздер, что вы должны сделать и как вы должны сделать. Это вы поймете. Может быть, день пройдет, может быть, 2, может быть, 3, но вы все равно поймете это. Окей? Может быть, сразу түсінікті болмауы мүмкін, 1-2 күннен кейін болуы мүмкін, бірақ мына жерге отырады ол нәрсе. Вообще күмәніңіз болмасын ол жерде. Просто бардыңыздар и мынандай нәрсе күмәнға байланысты. Егер күмәнданып барсаңыздар, қағбаға күнә жазылып қалуы мүмкін. Если вы с сомнением к Каабе подойдете, вам может записаться грехи. Окей? Запомните такую вещь. Когда вы просите у создания что-то, а им это не нравится, наоборот, создание радуется, когда вы у них ничего не просите. Жаратылыстың сондай несі бар, келбеті бар, одан бір нәрсе сұрасаңыздар ренжиді. Ұнамайды бізге бір нәрсе сұраған. Сұрамаса, наоборот, қуанамыз. Ана мақал бар ғой қазақта, көршің бай болса қуан дейді да, зато сен еш нәрсе сұрамайды ғой дейді да. Видишь, пословица: если твой сосед богач, то радуйся. Если твой сосед богач, то радуйся, он тебя ничего не попросит. Аллах тағала олай емес. Аллах тағала наоборот, егер Алладан сұрамасаңыз қаһарланады, оған ұнамайды. Егер одан сұрасаңыз, наоборот, қуанады. То есть Аллах тағала наоборот гневается, если вы у него не просите, а если у него просите, наоборот, он радуется. Аллах тағала сондай. Понимаете? Поэтому просите Аллах тағаладан. Просите. И ни в коем случае не сомневайтесь. Сомнениями барсаңыздар, это оскорбление. Окей? Оскорбление. Алла тағалаға бұл жат нәрсе. То есть субханаллах десеңіздер, шынымен де Алла тағала сен пәксің, барлық нәрсені үстемсің деп іштей ойласаңыздар, солай сенсеңіздер, онда Алла тағала бермейді деп бармаңыздар ол жерге. Ни в коем случае бермейді деп бармаңыздар. Нет, береді деп обязательно сұраңыздар. Окей? Поэтому перед Каабой вы должны спросить, какое поручение вы хотели бы, то есть какое поручение Аллах тағала хотел бы, чтобы вы сделали. Окей? Ол жерден бір қызмет сұрайсыздар. Есть такой хадис. Оказывается, пророк саллаллаху алейхи вассалам сказал, умраны жасағаннан кейін қажылықты да жасау керек деп айтылған екен. Сондай хадис бар екен. И система, оказывается, вот так вот работает. Если вы на умр съездили, получили это поручение, до следующей умры или до следующего хаджа, самое лучшее до следующего хаджа, вот это поручение сделайте. И Аллахқа көрсетіңіздер. Аллахым, я вот это сделал, вот это поручение сделал. Теперь можно я задам свои вопросы, можно я попрошу свое деп. Окей? Система вот так вот работает. То есть, қараңыздар, жүйе былай жұмыс істейді. Хадис бар екен. Умра жасаңдар, содан кейін қажылық жасаңдар деген. Хадис бар екен. И умрада Алладан сұрайсыздар, Аллахым, үммет үшін не істеуім керек деп сұрайсыздар. Барасыздар, сол нәрсені істейсіздер. Үйге қайтасыздар, істейсіздер. Содан кейін или умраға барасыздар, или қажылыққа барасыздар. И сол кезде Аллахқа қайттан келіп айтасыздар, Аллахым, өткендегі алған үммет үшін жасалу керек істі мен бастадым, оны істеп жатырмын. Осыдан мәреге жеттім, осыны істедім. Енді Аллахым, мен өзімнің қалайтын нәрсемді сұрасам бола ма деп. Понимаете? Вот тогда будет правильно. Смог объяснить? То есть Алладан сразу не просите. Сперва попросите поручение, бір міндетті қызмет сұраңыздар, содан кейін соны істеп, үйге барып істеп, соны жасап бітіріп, сосын барып, или бітіресіздер, или бітірмасаңыздар, хотя бы бастадыңыздар, істеп жатсыздар. Содан келіп, Аллах тағалаға келесі умрада, келесі қажылықта, на следующий умре, на следующий хаджи скажете, Аллахым, вот я начал, вот это делал, вот это было сделано, до такой уровень, до такой степени мы дошли, теперь можно я свое попрошу деп. Окей? Осылай сұрайсыздар. Сондықтан система солай жұмыс істейді. Бірінші, не істеу керек екен, үммет үшін не істеу керек екен сұрайсыздар, барып істейсіздер, қайтып келесіздер, сосын өзіңіздің қалаған сұраңыздар. Жүйе солай істейді. Бұл әдеп. Окей? Вот, сондықтан мәселе солай жұмыс істейді. Сразу бара салып, умраға, то хочу, все хочу, анау керек, мынау керек, нет. Не превращайте свой умр в потребительские отношения. Не превращайте это как поход в супермаркет секілді. Я хочу то, я хочу все, олай болмайды. Окей? Даже если вам все говорят, загадай желание, барлық сөйтіп айтады. Вот умраға барған уақытта барлық айтады. Ой, бір тілегіңді тілеп қал. Ол әдепсіздік. Бірінші үммет үшін не істеуім керек деп сұрайсыздар. Аллах тағала сіздерге иншаллах салады нәтижеге. Амин. Содан кейін келіп, сол істі бітіргеннен кейін келесі умрада, келесі қажылықта келіп, Аллахым, өзім қалағанымды жасасам бола ма деп.
Аллахпен саудаласпаңыздар, не торгуйтесь с Аллахом. Аллахым, если я вот это сделал, ты мне точно вот это дашь деп. Олай болмайды. Олай болмайды. Жарай ма? Алла тағаламен саудаласпаңыздар. Не торгуйтесь Аллахты. Окей? Вот. Вот что я хотел сказать насчет умры. Бұл умраға байланысты сондай бір маңызды нәрсе. Жарай ма? Вот. Поручение үмметке байланысты бір нәрсе сұраңыздар. Үмметтің қай проблемасын шешсем екен, қай проблемасын шешуге бастасам екен деп сұраңыздар. Окей? Вот. Потом, следующий момент. Есть люди, которые приезжают, чтобы загадать желание. Шынымен де өзің қалағанын сұрау үшін келетіндер болады. Бір поручение алу үшін емес, бір қызмет міндет алу үшін емес, барады өзінің жаңа қалаушылығын айту үшін баратындар. У жерде не болады? Там происходит следующий процесс. Когда вы к Каабе приходите и хотите загадать желание, значит вы приехали ради Каабы, а не ради Аллаха. То есть вы приехали не к Аллаху, вы приехали к Каабе. Ниетіңізде сол. Окей? Поэтому вы хотите загадать желание. То есть сіздің барған ниетіңіз Каабе болса, онда қалаушылықтарыңызды айта бастайсыз. Я хочу то, анан қалай, мынан қалай деген секілді. Бірақ Алланың өзіне барсаңыздар, Каабаға бармайсыздар. Кааба ол сылтау. Кааба это причина. Кааба это причина. Вы пришли к Аллаху. Но если вы пришли к Каабе, то происходит следующее. На умре вы все правильно делаете, все происходит. Почему? Потому что вот это место, оно чистое. Оно очищенное место. Харам деп аталады, сол место. Очищенное место. Там шайтанов ничего нет. И происходит следующее. Вы там все классно делаете, у вас намазы, то, все, у вас эйфория, атмосфера. Потом уезжаете с умры и обратно возвращаетесь к своим плохим привычкам. К обратной жизни скатываетесь обратно. Почему? Потому что вы приезжали к Каабе. Кааба вас, где видит Кааба вас, там вы были красавчиком. Там вы хорошо ходите, хорошо молитесь. Но как только уезжаете домой, Кааба же там вас не видит, там вы начинаете обратно портиться. Окей? Қазақша айтам. Кағбаға барсаңыздар, Кағба үшін барсаңыздар, Алланың өзіне емес, Кағбаға барсаңыздар, Кағбаның алдында, Кағбаның жанында күшті жүресіздер. Намазың күшті, анау күшті, мынау күшті, барлық күшті, ұшып жүресіздер. Бірақ Кағбадан алыстайсыздар, үйге барасыздар, қайтадан бұзыла бастайсыздар. Неліктен? Вроде кеше ғана умрадан келдіңіздер, қайтадан бастадыңыздар. Жаман әдеттеріңізді бұзыла бастадыңыздар. Өйткені Кағбаның өзі үшін бардыңыздар. Кағба көріп тұрған жерде тазасыздар да, Кағбадан алыстап кеткен уақытта Кағба мені көрмейді ғой деп, күнәға қайтадан жалғастырып кетесіздер. Түсіндіре алдым ба? Смог объяснить? Но если вы приехали к Аллаху, а Кааба это просто причина, себеп, то Аллах Та'аля вас и в Казахстане видит, и в Мекке видит, везде он видит. Тогда вы не будете грешить. Түсіндіре алдым ба? Вот как после умры приехали, вы будете другим человеком уже. Вы сохраните вот эту, может быть не 100%, но сохраните вот эту чистоту. Смог объяснить? То есть, вот у ученых спросили, как можно понять тот или иной ибадат, то или иное поклонение было принято или нет. Например, наша ураза была принята или нет, или намаз был принят или нет. Ученые говорили, вот ты пришел, уразу сделал, да? После уразу, если ты другой человек, то можешь считать, что ураза твоя была принята. Почему? Потому что любой вид поклонения, он был человеку научен, чтобы менять человека. Человек должен меняться. Если он читает намаз и не меняется, значит его намаз на самом деле мертвый. Его надо оживить. Нельзя бросать намаз. Намаз надо оживить. Его надо более интересным сделать. Окей? Надо изучать намаз. Побольше о нем читать. Не просто автоматически вот так вот делать. Вот. Поэтому очень важно, чтобы человек менялся после поклонения. Вот он до поклонения пришел с плохой привычкой, после поклонения он перестал эту привычку делать и начал, наоборот, хорошую привычку. Окей? Чтобы это произошло, человек должен понимать, что он перед Аллахом стоит. Окей? А Аллах везде все видит и слышит. Самиу басир. Окей? Поэтому қазақша. Ғибадаттың қабыл болып болмауын ғалымдар былай деп айтады. Қалай білуге болады дейді? Егер ғибадатқа дейін бір адам болдың, ғибадаттан кейін басқа адам болсаң, дұрысталсаң, түзелсең, мысалы ғибадаттан бір жаман әдетім болды, ғибадат жасағаннан кейін ораза ұстадым, допустим. Оразадан қабыл болып болмауын қалай білуге болады? Оразаға дейін, мысалы бір жаман қылығым болды, темекі тартып жүрдім, допустим. Оразадан кейін тастап кетсең, или оразадан кейін жақсы бір амал бастап кетсең, жақсы бір әдет бастасаң, онда оразаң қабыл болды деп сенуге болады дейді. Неге? Өйткені ғибадат не үшін жаратылған? Адамды өзгерту үшін жаратылған нәрсе. Адам егер
намаз қылып жүріп бір жаман қылығын тастамаса, демек намаз өлі деген сөз. Ондай намазды не істеу керек? Жандандыру керек, қызықтыру керек. Жандандыру үшін намазды зерттеу керек, көбірек оқу керек ол туралы. Түсіндіре алдым ба? Поэтому очень важно, чтобы ваше поклонение, сіздердің ғибадаттарыңыз вас меняло, сізді өзгерту керек. И умра сондай нәрсе. Тем более умра. Тем более Каабаның алдына тұрсыздар. Каабаның алдына бір адам болып келесіздер, Каабадан кеткен уақыт басқа адам болып кетуін кересіздер. До Каабы вы другой человек, после Каабы вы другой человек. Если вы пришли к Аллаху, то вы после умры поменяетесь. Басқа адам болып кетесіз. Егер Аллахқа келсеңіздер, умрадан кейін басқа адам болып кетесіздер, өзгере бастайсыздар. Бірақ егер если вы пришли для Каабы, как только отдалились от Каабы, вы такой же человек. То есть Кааба үшін келсеңіздер, Каабаның жанында жүрген уақытта жақсы адамсыздар да, Каабадан алыстадыңыздар, қайтадан бұзыласыздар. Сондықтан умраға желанияларыңызды, қалаушылықтарыңызды барып айту үшін, бір сиқыршының алдына, Дед Мороздың алдына барған секілді бару үшін, ана үйретуші ғой, Дед Морозға, там феяға біреуге біраз сұрасаң, саған жауап береді деген сияқты, перілер деген сияқты. Сондай мақсатпен барсаңыздар болмайды. Қағба үшін бармайсыздар. Қағбаға Алланың ризалығы үшін барасыздар. Түсіндіре алдым ба? Оны қалай білуге болады? Алла ризалығы үшін барыңыздар ма, или же Қағба үшін барыңыздар ма? Екі нәрсені білуге болады. Қағбаға барғанға қалаушылықтарыңды айтасыздар ма сразу, или же Алладан бір міндет сұрап жатсыздар ма? Бұл бір. Екіншісі, Қағбадан алыстағаннан үйге барғаннан кейін бұзылдыңыз ба, бұзылмадыңыз, соған байланысты. То есть узнать, вы приехали для Аллаха, для удовольствия Всевышнего, или же приехали для самой Каабы, можно узнать по двум причинам. Первое, возле Каабы вы поручение просите, или желание свои говорить, хотелки, я хочу то, все. Это первый признак. Второй признак, отдаляясь от Каабы, вы меняетесь в худшую сторону, обратно возвращаетесь к своим грехам, или же нет, вы становитесь другим, более лучшим человеком. Вот это вот два признака, окей? Поэтому имейте в виду, Каабаның алдына желание загадать үшін баруға болмайды. Ол дұрыс нәрсе емес. Поручение сұраңыздар, окей? Үммет үшін не істесем екен деп. И сол поручениені істеу үшін кетесіздер Каабадан. Каабадан просто так тастап кетпейсіздер Каабаны. Вот именно мои желания выполнен, я теперь ухожу деген сияқты. Жоқ, ол емес. Каабадан не үшін кетесіздер? Сол алған поручение, сол алған міндетті, борышты өтеу үшін. Чтобы вот это вот поручение сделать, его реализовать, уезжаете. То есть вы не просто уезжаете, у вас в голове, значит, всегда будет какая мысль? Я вернусь сюда. Я вернусь сюда победителем. Я сюда приду и что сделаю? Покажу, что я, да, действительно пытался, старался. То есть Каабадан сіздер просто так кетіп жатқан жоқсыздар, жайдан жай кетіп жатқан жоқсыздар. Кааба сен менің желанияларымды жаса, все болды, мен сені ұмыттым, кеттім. Олай емес. Каабадан сіздер кетіп барасыздар үйге не үшін? Аллахым үммет үшін, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның сүйікті құлың, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның үмметі үшін мынандай борыштар жасауға мен кетіп бара жатырмын. Соларды жасаймын, мына жерге қайтып келемін. Жеңіспен қайтып келемін. Соларды жасап бітіріп осында қайтып келемін. Аллахым, бұл менің уәдем. Түсіндіре алдым ба? То есть вот такое вот у вас должно быть обещание, вот такое слово вы должны. И пошел, сделал, вернулся. Вот после этого, пожалуйста, что хотите, просите. Не қалайсыздар, сұрай беріңіздер. Жаңа борыш өтегеннен кейін не қаласаңыздар, сұрай беріңіздер. Окей? Имейте в виду. Вот. Умраға байланысты осы. Извиняюсь, что разжевывал. Может быть, нудно объяснял. Кешірім сұраймын, жалықтырсам. Умраға байланысты осы. Жарай ма? Сол. Осымен бітті деп па? Так, теперь, что хотелось бы сказать? Насчет двух последних постов. Соңғы екі пост туралы айтқым келеді. Біреуі ашу туралы. Адам өзінің ашуына ие болу керек. Ие болу мәселесіне келгенде бірінші түсіну керек, не үшін ашуланған. Простой бір пример келтірейін. Человек должен следить за своим гневом, но чтобы уследить за своим гневом, чтобы не срываться, особенно на близких, особенно на своих детях. Просто был вопрос, как не срываться на своих детях деген. Ответ такой. Представьте, мынандай нәрсені ойлаңыздар, бір әйел тұр. Ыдыс жуып тұр. Үйінде ыдыс жуып тұр. 5 баласы бар, күйеуі бар. И ойына мынандай нәрсе келіп, бір ағылшын тілін оқысам, IELTS емтихан тапсырсам, шетелге болашақ программасын беріп оқысам, бүйтсем, сондай бір ой келді. Бірақ сосын не істейді ол? Анализ жасайды, қойшы дейді, мен 5 балам бар, күйеуім бар, қайдағы IELTS, қайдағы шетел, мынау, жоқ. Мен тем более уже 30-тан асқанмын, жоқ қойшы дейді да. Ана нәрсені езіп істемеймін дейді. Сосын
Баласы бір нәрсені бүлдіріп қойса не істейді? Баласын айқайлайды. Неге айқайлайды? Өйткені іште мынандай установка тұр. Сенің кесіріңнен мен өзімнің арманымнан, шетелге барып оқу деген секілді арманымнан бас тартқанмын, сенің кесіріңнен. А сен алдында тамақ төгіп алдың, ананы құртып алдың, мынаны құртып алдың деп айқайлайды. Түсіндіре алдың? Ашудың себебі сода болады. Ашу біреуге претензия жасайды. То есть, иными словами, если человек, женщина, представьте, стоит, у которой есть 5 детей, муж есть, то все, она уставшая, ей за 30. И вдруг стоит, посуду моет, вся такая усталая, да, допустим. И вдруг приходит мысль, а что бы, если IELTS сдать по программе Болашак, уехать там, за рубежом отучиться, стать другим человеком, да, допустим, развиться. А потом начинает анализировать, да нет, какой там, у меня там 5 детей, там, муж есть еще, то, все, короче. Какой там IELTS, какой там зарубеж, не надо. И она вот это скомкала, вот эта вот мысль. Хотя эта мысль от Аллаха была на самом деле. От Аллаха это было внушение. Она скомкала это. Почему? Потому что узко мыслит. Скомкала, өзінің тар ақылмен она известно тастады. Потом вечером, когда ребенок или муж пришел, ребенок что-то не так сделал, что-то разлил, что-то там порвал, что-то еще, мать что? Срывается на ребенке. Почему? Потому что это установка. Из-за тебя я отказалась от своей мечты учиться за рубежом. А ты взял, вот это испортил, то испортил, это испортил. Понимаете? То есть она срывается на ребенке. Почему? Потому что из-за тебя я отказалась от мечты. То есть гнев происходит одной из причин из-за этого. Поэтому, если вы не хотите срываться на своих детях, надо что делать? Реализовывать свои мечты. И это очень важно. Ребенок ни при чем. И потом постарайтесь посмотреть на эту ситуацию со стороны. Вот представьте, ангел на вас смотрит. Балаларыңызға айқайламас үшін армандарыңызды не істеу керек? Жүзеге асыру керек. Сол кезде ашуланбайтын боласыздар. Енді сырттай былай қараңыздар. Мысалы бір періште сіздерге қарап тұр. 30 жастағы әйел баласын айқайлап отыр. Представьте, 30-летний мать ругает своего ребенка. Что видит ангел со стороны? Он видит 30-летнюю грешницу и 5-летнего чистого ребенка. То есть періште сіздерге қараған уақытта 30 жаста күнәһар әйел мен 5 жаста тап-таза пәк баланы нетеді, көріп тұрады да. Күнәһар пәк біреуге айқайлап отыр. То есть вот эта грешница, она орет на чистое создание. Как это выглядит? Понимаете? То есть періште не көреді. Әрі қарай енді өздеріңіз ойлай беріңіздер. Сондықтан, если хотите, чтобы у вас жизнь лучше становилась, чтобы вы не орали, не кричали и не срывались, что надо делать? Реализовывать свои мечты. Окей? Басқа біреуге ашуланғыңыз келмесе, ашуыңызды кетіруді қаласаңыздар, армандарыңызды реализация жасау керек. Бұл өте маңызды. Реализация жасамасаңыздар, өте ашулы болып жүресіздер. Неге өмірім мынандай, неге мынандай, деп ренжи бересің боласыздар. Это один момент. Ашуға байланысты. Теперь следующее. Мынандай қағида бар. Егер адам жалықса, бір істен жалықса, онда Алла Тағала беруді тоқтатады. Если қызықса, Алла беруді жалғастырады. То есть, если человек теряет интерес, ему становится скучно какое-то дело, какое-то занятие, то Аллах Тааля перестает давать ему результат. А если человек заинтересован, продолжает, то Аллах Тааля ему продолжает давать результат. Окей? Есть же в Коране аят, где говорится, каждый получит то, к чему он стремился. Если есть стремление, Аллах Тааля даст. Если нет стремления, стало скучно, Аллах Тааля не даст. Окей? Важно стремление. Не важно большое, оно маленькое, но оно должно быть. То есть ана талпыныс болу керек, адамда талпыныс болу керек. Құранда аят бар, талпынғандарға беріледі деген, тырысқандарға, ұмтылғандарға беріледі дейді да. Ұмтылмасаңыздар, жалықсаңыздар, онда берілмейді. Теперь, как можно вот это ұмтылыс, вот это старание, вот это вот стремление сохранить, ұмтылысты қалай, талпынысты, қызығушылықты қалай сақтап қалуға болады? Ол простой нәрсе. Мысалы сіздер бір мақсатқа жеткілеріңіз келеді. Мақсатқа жетудің екі нәрсесі бар. Ниетіңізде мақсат бар, бір. Екіншісі, жету үшін амал жасау керек, дұрыс па? Ниетті, мақсатты өзгертуге болмайды. Бірақ жету тәсілін, жету амалын өзгерту керек. Сол кезде жалықпайсыздар. Намерение и цель нельзя менять. Намерение должно быть четким. Я хочу вот это деген. Намерение и цель нельзя менять. Но способ достижения надо менять. Тогда вы не потеряете интерес. Окей? Например,
мынандай сұрақ сұрады менен. А что, если муж перестал интересоваться женой? Ну, она ему неинтересна стала. Это не значит, что надо жену менять. Нет. Это значит, надо отношение к жене менять. Например, у тебя потерялся интерес к жене. Значит, что? Цель жена, сохранить с ней отношения, это цель, а способ этого достижения должен меняться. Как? Иногда в кино позовешь, иногда на концерт позовешь, иногда подарок дашь, иногда букет дашь, иногда то, иногда все. Разнообразие должно быть, понимаете? Тогда будет интересно и тебе, и ей. То же самое и к женам. У вас интерес, любовь мужа, достижение любви мужа, надо тоже способы менять. Понимаете? Вы тоже должны поменять способ ухаживания за своим мужем. Не одно и то же. Вот я тебе приготовила, это сделала. Нет. Нестандартные вещи тоже надо делать. Он же тоже человек. Да, он мужчина, он крепкий, там, не знаю, серьезный, но он тоже любит подарки. Он тоже любит сюрпризы. Он же тоже когда-то был ребенком. Понимаете? У него же тоже есть чувства. Он же не робот. Да, он стойкий, он сильный, но это не значит, что он должен терпеть ваше безразличие. Понимаете? Сондықтан это всем работает. Это не только мужчинам, но и к женщинам. Друг другу. Егер мақсатыңыз әйел болса, әйеліңіз болса, әйеліңіздің махаббаты болса, оны жетудің тәсілдерін, амалдарын өзгерту керек. Ол қалай? Кейде концертке апарасыздар, кейде киноға апарасыздар, кейде тосын сый бересіздер, кейде қаланың сыртына шығып серуендейсіздер, паркқа барасыздар, бүйтесіздер, сөйтесіздер. Амалдарды өзгертесіздер, бірақ мақсат өзгертпейсіздер. Әйел өзгертпейсіздер. Әйел өзгертпейсіздер. Мына әйел тастайын, екінші әйел алайын. Жоқ, олай емес. Мына бір әйел, амалдарды өзгертесіздер. Сол секілді күйеуге де байланысты. Күйеуіңіздің мақсатыңыз, ниетіңізде күйеуіңіз махаббаты болса, оған жетудің тәсілін өзгертесіздер. Бір нәрсені қайта-қайта, мына бір тамақ, бір киім, осыған дайындай бермейсіздер. Басқа нәрселерді қарастырасыздар. Фантазияны қосу керек. Түсіндіре алдым ба? Ойлану керек біраз, ойлану керек. Күйеуімнің махаббатына жетудің қандай тәсілдері бар екен тағы. Түсіндіре алдым ба? Бірақ бұның барын халал жолда жасаңыздар, халал шеңберде жасаңыздар. Фантазияны қосамын деп, халалдан харамға секіріп кетпеңіздер, дұрыс емес ол. Все, что вы будете делать, разнообразие, когда вы делаете, оно должно быть в рамках халяльного, Кто-то включит фантазию и поехал и в харамное тоже. Нет, это нельзя. Окей? Например, бывают пары, я видел, муж любит кальян, допустим, и жена, чтобы ближе быть к нему, она тоже начинает курить кальян. Это вообще бред. Так нельзя делать. Сондай бір параларды білемін да, көрдім да енді. Күйеуі кальян жақсы көреді да, әйелі күйеуімен жақын боламын дейді да, кальянды шегіп кетеді бірге. Олай емес. Стоп, олай емес. Окей? Барлық нәрсе халал болу керек. Онымен бірге бұзылу емес, наоборот, оның халалдыққа тарту керек. То есть не надо портиться вместе, но наоборот улучшаться вместе. Окей? Имейте в виду. Вот поэтому это один пример. Или другой пример. Например, вы хотите заработать большие деньги. Не знаю, там. Тогда меняйте способы заработка. Меняйте бизнес, отрасль меняйте, город меняйте, клиентов меняйте, продукты, которые вы продаете, меняйте. Я не знаю, там. Окей? То есть, үлкен ақша жасаңыз келеді, жалықтыңыздар бір бизнестен, не істейсіздер? Бизнесті өзгертесіздер. Мақсатыңыз ақша табу ғой. Бизнесті өзгертесіздер. Қаланы өзгертесіздер. Сатқан товарыңызды өзгертесіздер. Нені өзгертесіздер? Жұмыс істеген рыногыңызды өзгертесіз, басқа нәрсемен айналысасыздар. То есть, если не хотите потерять интерес к жизни, надо менять амал. Не ниет, не мақсат. Өмірден жалыққыларыңыз келмесе, амалдарды өзгерту керек, тәсілдерді өзгерту керек. Жаңа тәсілдерді табуға тырысу керек. Жарай ма? Мақсат пен ниетті өзгерту болмайды. Түсіндіре алдым ба? Вот, осындай нәрсе. Қысқаша осы. Надеюсь, было полезно. Бір жарты сағаттан асып нетіппіз. Умраға байланысты осы. Обязательно, если хотите сохранить свою семью, в хороших отношениях быть, съездите в Медину. Мединаға барыңыздар. Отбасыларыңызды сақтау мақсатында, немесе уже бар махаббатты күшейту мақсатында обязательно Мединаға барыңыздар. Бұл сіздерге айтар бір үлкен бір кеңесім, егер сіздерге пайдалы деп білсеңіздер. Окей? Вот что я хотел сказать. Обратно повторюсь. Консультаций стало количество меньше.
цена поменялась, стала выше, консультацияның бағасы өсті, саны азайды, консультацияны, и курс басталды. Курс кімдер үшін? Коучингпен айналысқысы келетін адамдар үшін курс басталды. Ол курсқа адамдарды отборды өзім жасап жатырмын. И өзім жасағандықтан біраз баяу жүріп жатыр. Өйткені іріктеу несінде адамдарды өте мұқият қарау керек, тексеру керек те. Коучингқа келетін адамдар бар, келмейтін адамдар бар. Барлық коуч бола алмайды, сразу айтайын. Ол да бір бөлек бір профессия. Адамдармен жұмыс істеу вообще қиын нәрсе, негізі оңай нәрсе емес. Өйткені неше түрлі адамдар кездеседі. И неше түрлі тағдырда естейсіздер, неше түрлі андай минустар көресіздер, неше түрлі плюстарды көресіздер, неше түрлі көресіздер. Бір жағынан интересный нәрсе, бір жағынан и қиын нәрсе, оңай нәрсе емес, в общем. Сондықтан коучингпен айналысқысы келетін адамдарға курс ашылды. Ол курс басында Алматыда жүреді, тек қана Алматыда тұратындарға ғана. Вот. Курс туралы сұрағыларыңыз келсе, директке жазыңыздар, мен сіздерге бір форма жіберемін. Сол форманы толтырсаңыздар, сол арқылы курсқа жазылуға болады, аларыз. Если вас интересует курс коучинга, то можете в директ написать, я вам вышлю ссылку, где есть полное описание и требования, все, что есть касательно курса. Окей? Вот. Все, в принципе. Қысқаша осы. Берегите себя, аман болыңыздар. Сұрақтарыңызға жауап бермедім, комментарий дұрыс жасадым. Бірақ осы енді айтарым. Көптен бері прямой эфирға шықпадым енді. Ол үшін сіздерден кешірім сұрайын. Біраз өз-өзімен жүргім келді ме, сондай бір нәрсе болды. Тем более күз болды. И осень это прям моя любимая пора. Я люблю один ходить. У меня есть такая слабость, когда я один, мне очень приятно. Вот. Но я знаю, что мне нельзя долгое время одному находиться. Если я нахожусь один долго, то я к этому сильно привыкаю, и потом меня тяжело вытащить из моего одиночества. Жалғыз жүрген жақсы көргендіктен. Вот, сондай нәрсе бар. Сол. Қысқаша осы, алла жазса прямой эфир буду стараться, иншаллах, делать почаще. Теперь уже почаще. Постараюсь, алла жазса. Вот. Конечно, не обещаю, но по мере возможности почаще буду стараться делать. Вот. И адамдар сұрай бастады. Ағай, сіздің прямой эфирларыңыз көрмей кеттік, анау деген секілді. Сондықтан кешірім сұраймын. Прошу прощения, то, что пропал на какое-то время. Сол, рахмет, берегите себя, аман болыңыздар. Мен мынаны өшірейін енді, жарай ма? Ассаламу алейкум.